Қыс қамын жаз ойла. Петропавлдың көп қабатты баспаналары жылыту маусымына қамдануда. Бүгінде шаһардағы 1073 үйдің 146-сы дайын. Рахат үй пәтер иелері кооперативі биыл барлық құбырларды тазартып, баспананы ертерек сайлап отыр. Нужно жильцам знать всегда, что деньги должны они сдавать вовремя. С какой целью? Чтобы летом мы успели опрессовать дом, подготовить к зиме, чтобы не было никаких, как говорится, в зимой что-то у нас рвануло, что-то у нас побежало и так далее и тому подобное. Вся система у нас проверена, сопло проверено. Уәлиханов көшесіндегі нөмірі 48 үйдің жертөлесі көз сүйсіндіреді. Барлық құбырлар арнайы жылуды ұстайтын материалдармен қапталған. Ең бастысы, қысқа дайындықты ертеден ойлау қажет, дейді мамандар. Немаловажным фактором для улучшения качества. Жылуды ұстау үшін барлық үй дайын болу қажет. Ол дегеніміз, шатыр, жертөледен жылу кетпеуі қажет. Бұл, әрине, тұрғындардың ұқыптылығында. Мамандардың айтуынша, егер көп қабатты үйлер жылыту маусымына дайын болмаса, онда жылу желілері арнайы санкцияларды кіргізіп қолданады.